Ал облыстық полиция департаменті 2022 жылдың 1-90 қорытындылады, 3 айдың ішінде тіркелген құқық бұзушылықтар мен қылмыстар саны 8%-ға төмендеген. Жедел профилактикалық іс-шаралардың нәтижесінде қоғамдық орындарда жасалған қылмыстар 22%-ға, кәмелетке толмағандар жасаған қылмыс 21%-ға және интернет алаяқтық деректері 50%-ға азайған. Барлығы 163 есірткі құқық бұзушылығы анықталып, оның ішінде есірткі сақтаудың 20 дерегі және 35 өткізу фактілері. Заңсыз айналымнан 171 келі, 348 грамм түрлі есірткі құралдары тәркіленді. Жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету өзекті мәселелердің бірі болып қалып отыр. Жалпы саны 265 жол көлік оқиғалары тіркелген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 25%-ға жоғары. Кеңес барысында кейбір басқармалар мен аудандық полиция бөлімдерінің басшыларына жіберілген олқылықтар үшін ескерту берілді. Отбасылық тұрмыстық жанжал 33%-ға артып кеткен. Осыған байланысты қолайсыз отбасыларға ерекше назар аудару мен учаскелік инспекторлардың жұмыс кестесі жүктемесі қайта қаралмақ.